Бастапқы кезеңде бұл жерде небәрі 10 бас шопан ата төлі болған. Қазір олардың жалпы саны 650-ді құрайды. Бұл қойлардың барлығы қызылжарлық кәсіпкер Константин Кирилловқа тиесілі. Саулық та, тұсақ та, тоқты мен қошқар да бар. Мұның барлығы бір күнде пайда болған жоқ. Қара жұмыстан қашпаған, істі жоспармен бастаған жерлесіміз ауыл шаруашылығы саласында 20 жылдан аса тер төгіп келеді. Все, можем зайти, посмотреть хозяйство мое. Вот здесь задержите? Да, здесь держу, вот в этом загоне. Это вот только я начал строить. Жүздеп қой ұстағасын кейін қорамен шашпаға жет. Бұған дейін Константин Кириллов бір сапыра жерді алып жатқан мал тұрағын тұрғызыпты. Дегенмен тұяқтылардың саны артық келеді. Арасында шетелден жеткізілген қойларда бар. Осыған байланысты азамат күннің суығына қарамастан нысанның аумағын кеңейтіп жатыр. Это лет 5 начал как развиваться. Қой шаруашылығын осыдан 5 жыл бұрын мықтап қолға алдым. Бастапқыда малдың басы 650-ге жететті ойламадым. Ерінбесең барлығы мүмкін екен. Біздің бағытта бір орында тұрып қалуға болмайды. Қорадағы жануарлар етті болған жөн. Ал бұған қан араластырып қана қол жеткізе аламыз. Сондықтан Беларусь елінен өз ақшама дорпер қойларына келдім. Мұндай қойлар Павлодар облысында да бар. Іскержан көрші өңірден де мала келіпті. Бүгінде дорперлер жергілікті климатқа үйренген, алдағы уақытта шашпада етті, әрі кем дегенде 2-3 қоздан туатын тұяқтылар жүрмек. Сонымен қатар Константин кәсібін дамыту үшін мемлекет көмегіне жүгінген. Государство в том году аккредитовало меня по программе «Ауыл аманаты». Былтыр мемлекеттен ауыл аманаты жобасы арқылы максималды көлемде несие рәсімдеп 123 бас қой алдым. Қарыздың көлемі 8 миллион 600 мың теңгені құрай. Займ небәрі 2,5% рәсімделді. Өте тиімді бағдарлама деген келеді. Біз сияқты кәсіпкерлерге осындай қолдау қажет. Сонда кәсібімізді кеңейте аламыз. Табыстың жалғыз көзі қой етін сату. Әзірге бұл бағыт дауыс толтырып айтарлықтай тиімді емес, мүмкіндіктің шектеулі болуына байланысты. Кәсіпкер кіріс көлемін еселеп ұлғайта алмай отыр. Сдаю перекупом, приезжают, ну, вроде в основном не возят. Қойларды үйден сатам. Саудагерлер етті Астанада өткізеді. Өзім сойып, өзім сатқым келеді. Ол үшін мал сою қосыны мен ветеринардан анықтама керек. Болашақта осы Надежка ауылында арнайы орын тұрғызсам деймін. Сонда кірістің көлемі ұлғаяр еді. Ал тері мен жүннің игерілмеуі қынжылтпай қоймайды. Оларды қоқысқа төгеміз. Отар қойға азық көп керек. Биыл кәсіпкер қасындағы көмекші жігіттермен бірге 390 тонна шөп дайындатты. Ол болашақта мемлекеттен жер алуды көздеп отыр. Сонда тұяқтыларды еркін жаймақ, жем шөпті де молынан үймек. Город не хотите переехать? Город нет. Пытался, давно когда-то переезжал, жил. Не мое это, не понравилось мне. Ауылдың шаңына аунап өскен Константин қалаға көшкісі жоқ. Ол ер жеткен жерінде мал шаруашылығымен мықтап айналысқысы келеді. Бір қызығы еңбекқор азаматтың жанұясы Петропавлда тұрады. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсын, МТРК.